Аталарымыз қари болған дейді. Аталарым қари болған, бірақ қазір әкемнің тұқымында ешқайсымыз оқымаймыз намазды да. Ата әжем үйінде бір сумка кітап, Құран ілініп тұр. Намазды тек папамның бір қарындасы әпкелері менен солардың балалары да оқиды дейді. Баяғыда біреу айтты, намаз үйде бабушка читайды деп. Сол сияқты кушаем все, намаз читает бабушка депті. Сондай екен енді. Қай мешітте отырасың дейсің ба? Аккаунттың басында жазып тұр. Қай жерде имам екенімді. Адресіне дейін жазып тұр. Біріншіден. Екіншіден білмесең, кімнен сұрасаш? Алисадан. Алиса біледі. Таң намазға тұра алмай қала беремін дейді. Кешке дұға қылып жатыңыз, дәретіңізді оқып жатыңыз, дұға қылып жатыңыз, будильник жатыңыз және аш күйінде жатыңыз. Тамақ көп ішпеңіз. Салауатты 11 рет оқып жатыңыз, иншалла тұратын боласыз. Алладан қорқып ойланып жатыңыз қияметте. Телефон көріп ұйықтамаңыз. Телефон сәл арырақ қойып қойыңыз. Бізде телефон көріп, телефонмен ұйықтаймыз ғой. Содан кейін телефонда көрген нәрсе адамның ұйқысын басады. Бүгін Ашура күнде қандай дұға оқу керек? Қандай дұға білесіз? Әңгіме сада. Соның бәрін оқи беріңіз. Енем қолын көтереді маған дейді. О, үйден кетіп қалдым, барғым келмейді. Жолдасым енемді қолдап тұр. Ажырасқан дұрыс па? Бөлек тұрмаймын дейді. Сенің осы айтқаныңды Нұрия тыңдасам, енеңді атып тастау керек сияқты да. Енең вообще бір оңбаған сияқты. Бірақ енеңнен сен туралы сұрасамшы, не болады сонда? Сен не деп айтады? Жоқ, сен сондай тап-таза әулиесің ба? Қалай ойлайсың? Кішкене жасашы, менен де бар еді деп. Менде тілім ұзын еді. Бірақ енді соғаңда боламын, бірақ енемдікі бәрі дұрыс емес қой, мен ұрған аға десем, онда мен басқаша айтар едім. Сен тыңдасам, ана енең вообще қиын адам. Қой, олай жасама. Семьяңды бұзып алдым. Семьяны ұста, енеңмен сөйлесу керек. Үлкендерді араластыр, қой деп айт, сөйлесейік. Бірақ бірінші өзің кінәң ашып кетіп жүрмесін. Баяғыда біреудің ортасына түсем деп барып, бір келінді қорғаймыз деп. Сол барып, ана келін тыңдасам, Құдай-ау, ана келін енді сөйтсеп жатыр екен де, историялар шығып кетті. Сондықтан таңғалып қалдым. Түс көретінім бар дейді. Ол орындалады дейді. Соны қабылдағым келмейді. Қара денесі үлкен кісі келіп қабылда деп жүр. Не істесем болды? Қабылдай сал. Қабылдадым дей сал, кетеді о кісі болды. Сен кейін қабылдайсың ба, қабылдамайсың, өзің шешесің ба? Бірақ ана кісіге айта сал, лезбіл кетсе болды. Қабылдадым дей сал, братан қабылдадым де оған. Мазалай берме де. Болды, сонымен тынышталасың. Потом екеуміз ақылдасып шешеміз, қабылдаймыз ба, қабылдамаймыз ба. Сен қабылдайын дей сал, ол кісі кете берсін, қайта келіп жатыр ғой. Апайым жасы 80-де, бір жыл болды. Бір жыл бұрын жұбайы қайтқан еді. Сол рухы апайымыз түсінеді, келіп жүр. Кетеміз деп айтады, не істеу керек болады дейді. Енді көзіне елестейді, дұға қылып қойыңыз, Алла жақсылығын берсін, аят дем салдырып қойыңыз. Музыка тыңдап зікір айтуға бола ма дейді. Қалай болды сонда? Қалай айтшы? Та-на-на-на. Қалай еді? Әбжаппардың биі қалай еді? Сөйткенде бүйтіп бір жақ өлең айтасың да, бір жақ зікір істейсің ба, қалай болады? Басында бүйтіп қалай болады? Басы айналып қалмасын. Сізді жұрт өлтіріп қойып еді дейді ба? Алла өмір берсін. Түсте ит тістесе не болады дейді. Сөз естейсің біреуден. Жаман сөз естейсің. Құран оқығанда міндетті түрде атын айту керек па? Қайтқан адамның жоқ. Сізге өмір өмірсің, бәршамызға өмірсің.
жаңа туылған баланың атын қанша уақытта азан шақырып қою керек? 40-на дейін. Сарыағаштан Ақтауға келген едім. 2-3 күн болды. Келгелі бері түстер көремін. Bir күн түстен төгіліп қалды. 2 күн біраздан бері көрмей, араласпай кеткен туысқандарым ренжілі көрдім. 3-ші күн інім қайтыс болыпты. Шаршаған уайым, жол азабы, көр азабы дейді. Жолда шаршағаныңыз, жолда сәл бір ыңғай жағдай оқпаны, сүрені оқып, денеңізге суды ішіп, денеңізге су жағып қойыңыз, бұл жақсы болады. Во сне летаю, что означает? Это будущее у вас будет очень хорошее. Великолепный сон. Обязательно дайте милостыню, делайте дуа и не пропускайте намазы. У вас в жизни все наладится. Это летание, это, можно сказать, ваши мечты. К тому, к чему вы стремитесь. Дома можно картину повешать? Проблем нет. Голые персонажи не ставьте. Піштіру тек тақсаңда болу қайрек бар дейді. Жоқ. Енді жұпсанда да бола береді. Бірақ енді біздің қазақ халқы тақсандарға ерекше мән береді. Бұл шариғи жаңағы әдеп деп есептейді. Сондықтан бізге кіріп қалған бір ұлағат. Үйде суреттерді ілуге бола ма? Өзіміздің отбасымыздың дейді. Проблема жоқ деп есептеймін. Сурет, картина, фото, проблема жоқ. Сурет салғанға байланысты мәселе бар. Түсімде президентті көрсем дейді. Күшті мемлекет басшысы, басымыздың, еліміздің қорғаны, еліміздің сөзі мүддесін жеткізетін ұлы тұлғаны көру, қай президент болса да ол жақсы нәрсе, үлкен ұлағатты дүние. Екінің бірі көре алмайды, көрем десең көре алмайсың. Сондықтан президенттей бұл үлкен арманыңа жет. Әке-шешем басқа облыста жерленген, жыл сайын барып қабірді тазалау үшін сол жаққа бару міндетті ма дейді. Бір қызық оқиға айтып берейін. Бір адам өлімді ойлай беріпті. Өлімді ойлай беріп, қабірді ойлай беріп, қой бұлай болмайды. Мен өз қабірімді өзім қазайын деп қабірін қазыпты. Қабірін қазып, үстіне атын жазып, барып күніне бір мезгіл барып, отырып, арғы дүниені ойлап, сол отырған кезде шөптерді жұлып, тазалап, таза жатсын деп жұмсартып қойып қояды екен дайындап. Содан кейін күнде келе береді, бір күні уақыты болмайды, бір күні бала-шаға өседі, бір күні тірлік болады, аптасына бір келетін болады. Содан кейінірек айына бір келетін болады. Айына келсе шөптер өседі, содан айына бір келетін болады. Содан айына бір келгеннен кейін жылына келетін болады. Содан кейін бір күні ойланып, мен өз қабіріме өзім жататын жеріме өзім айына жылына бір келсем, менің өліп талып жүрген балаларым маған неше рет келеді депті ғой. Жалпы келе ме депті. Сол күннен бастап өмірдің құндылығының не екенін түсінген екен. Осы отырған қайсымыз күнде барып